Әрине, біздің қорда жастармен қызмет істеу тек қана болашақ бағдарламасымен шектелмейді. Бірақ болашақтың түлектері мемлекеттің қаржысымен оқып келгеннен кейін оларға ерекше назар аударылады, бір жағынан үлкен талап қойылады. Сондықтан қазіргі уақытта қордың 22 компаниясында болашақ бағдарламасының 324 түлегі жұмыс істейді. Мәселен, Қазмұнайгаз ұлттық компаниясында 117 адам, Қазақстан темір жолында 37 маман жұмыспен қамтылған. Қордың орталық аппаратында 20 түлек қызмет істейді, оның аппараттың 15% құрайды олар. Бұл үлкен цифр болса керек. Кейбір болашақ стипендияның егерлері 5 жылға дейін стаж бар Самұрық-Қазына қорында. Басқарма төрағасының орынбасары Қуандық Бешімбаев сол болашақ бағдарламасының түлегі, жаңа министр мырза айтып кетті. Біз болашақ корпоративтік қормен бірнеше бағыт бойынша тығыз қарым-қатынас жасаймыз. Біріншіден, бағдарламаның түлектерін жұмысқа тартуға министрлікпен бірге, тіпті қауымдастықпен бірге өзіміз жаңа вакансиялар, бос орындар, жәрмеңкелерін ұйымдастырамыз. Тек қана Астана қаласында жыл сайын 150-ге дейін адам ұлттық компанияларда өздерінің тәжірибе және машықтанудан өтеді. Екіншіден, мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша біз қордың басқару жүйесінің кадрларын үлкен жаңарту процесін бастадық. 1-2 жылдың ішінде 30%-ға дейін басқарушы мамандар жаңартылады деген сондай ойдамыз. Оның ішінде белгілі халықаралық деңгейдегі методология бойынша әр қызметкер, басқарма басшылары, орынбасарлары, басқарушы директорлар, департамент директорлар бәрі 360 градус тесттен өтетін болады. Соның ішінде тиісті басқару және кәсіби тәжірибесін ескеріп отырып, болашақ бағдарламасының түлектерін қатарынан кадрлар дайындауды көздеп отырмыз біз. Былтырғы жылдан бастап қордың ішінде топ 100 арнайы кадрлық резерв қалыптасты бізде. Осы бағдарламаға сәйкес осы тізімге біліктілігі аса жоғары қызметкерлер іріктеледі. Жаңағы қордың орталық аппаратының 20 қызметкері осы тізімге кіретін болса, оның 9 адамы осы бағдарламаның түлектері. Бұл дегеніңіз болашақ бағдарламаның қаншалықты табысты екенінің жарқын дәлелі ғой деп ойлаймын. Бұл тізімге кірген қызметкерлер үшін өздерінің 5 жылдық алдағы перспективасы қандай қызметке тағайындалатыны белгіленеді және олардың біліктілігін арттыру жөніндегі бағдарламасы көрсетіледі. Осылайша біз үздік қызметкерлерімізді бағалай отырып, оларды жоғары лауазымдарға дайындап отырмыз қазір. Үшіншіден, Самұрық-Қазына қоры болашақ корпоративтік қорын демеушілік қолдау көрсетіп келеді. Тек биылдың өзінде 26 миллион теңге мынау түлектердің мемлекеттік тілді дамытуға арналған курстарына сондай көмек көрсетіліп отыр. Жаңа айтып кеткендей, біз болашақпен ғана шектеліп отырған жоқпыз. Бізде, өздеріңіз білесіздер, 331 мың қызметкер жұмыс істейді. Оның 30% жастар құрайды. Біз Нұр Отан партиясының Жас Отан қанатымен бірігіп отырып, барлық компаниямызда жастар ісі жөніндегі кеңестер құрдық. Оның мақсаты кәсіби оқыту бағдарламасын белсенді жүзеге асыру, жастардың өмірлік ұстанымын іске асыру, патриоттық тәрбие, салауатты өмір салтын ұстануға мүмкіндік туғыз болып табылады. Біздің компанияларымызда мынау жастардың инновациялық идеялары, сосын дарынды мынау түлектер, студенттер сияқты әртүрлі бағдарламалар іске асырылып жатыр қазір. Аса назарда біз жастардың әлеуметтік қал-жағдайына, әлеуметтік еңбек қатынастарының сапасына аударып отырмыз. Осыған байланысты баспана алу үшін пайызсыз судалар беру, көмек көрсетудің түрлі төлемдерін ұсыну сияқты жас мамандардың әлеуметтік қолдау үлкен маңызға ие болып отыр қазір. Өздеріңіз білесіздер, біз былтырдан бастап министрлікпен бірігіп елбасының тапсырмасымен мына дуалдық оқытуды қолға алып отырмыз. Былтырғы қыркүйектен бастап 400 студент осы бағдарлама бойынша біздің компанияларымызда оқып, бір жағынан
жұмыс істеп, сол біздің компаниямыздың қызметкерлері болуға дайындалып жатыр. Биылғы 42-ден бастап, біз бұл түлектердің санын 1000-ға жеткіземіз деп, сондай мақсат қойып отырмыз. Назарбаев университетімен бірігіп отырып, біз осы жас ғалымдарды қолдау үшін технологиялық инженерлік орталық құруға кірістік. Әр жылы біз 1 миллион доллардан астам қаражат Қазақстанның жас ғалымдары гранттарына және оларды қолдауға бөліп отырмыз. Осылайша қор өндіріс жұмыскерлері деңгейінде болсын, жас мамандардан болашақ басшылар дайындау болсын, ғалымдарды қолдау болсын, осы барлық бағыттарда жан-жақты жұмыстармен айланып жатыр. Біз келешекте болашақ бағдарламасын, оның түлектерін қолдауды жалғастырамыз. Және халықаралық бағдарлама орталығы, сондай-ақ бағдарлама түлектерінің қауымдастығымен тығыз қарым-қатынаста боламыз деген ойдамын. Рахмет назарларыңызға.